Ойбай. Кеш уж біраз ұйықтап қаппын ғой. Компьютерде тым сообщение жоқ. Енді көріп келейінші мен ше. Айтпақшы, кеше не болды мен? Айтпақшы, бүгін менің туған күнім емес пе? О, қазір амандасып кетейік. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Халике. Иә, достар, 13 жасқа толдық, наконец-то, достар. Иә, 13-те отау иесі де қуып кетсе. Иә, достар, бүгінгі бізде, ойбай, екінің бәрі істеп. Бүгін менің туған күнім, достар, смело құттықтаңыздар менің нема, достар. Тағы не дейміз, достар? Иә, достар, комментарийға жазыңыздар өз ақ тілектеріңізді, сіздер өздеріңіз қаншада екендеріңізді. Ал мен, достар, қазір сүйкі мен күтіп отқан жоқ па не? Құдықтың ішінде жүрмес пе? Жоқ. Кә, достар, ана жақта шығар. Жоқ. Достар, аналар қайда өзі? Шетелдерде жоқ қой, сүйкі түгел. Сүйкі, достар, ана машиналарды ремонтқа кетіп қалған, білмеймін. Соны, достар, мен құттықтай ма, әзілдеп жатқан шығар деп ойлағанмын. Жоқ қой, достар, түнгі 12-де де құттықтамады ма? Егін істейін десем, бәрі істеп тұр. Қойшы, ей, мынау. Иә, достар, YouTube House-та ғой ол ше, айтайын. Точно YouTube House-та ол. Мына жақта айттым ғой, машиналарды әкетіп қалды деп. Достар, иә, машиналармен қоса мына мынаны да жауып тастадық, достар. Неге екенін білесіздер ма? Кеше мэр келді да, көріп қойдым. Мэр жоқта істедік қой бұны ше. Мэр келді да, айтты мына, сендер не мен рұқсатымсыз саласыңдар, анау мынау деп. Жапқызып тастады, достар, білмеймін, не дұрыс емес. Сонша жерді алып отырсыңдар дейді де, оның құжаты жоқ, не емес, әкімшілік маған рұқсат деп, министрлер маған рұқсат деп. Солай, достар, ішінде бір екі заттарды ұрлап алып қойды ол шырап ретінде. Білмеймін, достар, ана сүйколар қайда кеткенін білмеймін, достар. Шетелдерде ит те жоқ қой сұрайтын ше. Су сен білесің ба? Жоқ, су да білмейді екен. Достар, бірақ та, достар, кеше кішкене тойлағанмын, шаршап қалыппын. Кеш деп атып отыр. Мә, достар, білмеймін, бүгінге шаршап тұрмын, достар. Тағы нан жейміз да. Қойшы, достар, мен кішкене ұйықтап алайын, не ма, сосын видеоны қосатын боламын. Сүйкі оған дейін келетін шығар, білмеймін, достар, бірақ сүйкімнің дос болған керек емес екен, түсіндім. Ханике. Сен кімсің? Білесің ба, мен көптен күткен, сен күткен адамым маған. Мен саған күнге бара алмай жүрмін. Ал бүгін сен туған күн екен. Сен жанында ешкім жоқ. Сол үшін мен жай өзім емес сыйлығымды алып келдім. Не сыйлық? Жүр, алдыма түс. Жаман емес пе ол? Жоқ, жүр. Баратым, істеймін. Көзін жұм да сатымен төбеге көтеріл. Өлтірмейсің, иә, точно? Жоқ. Көзім. Ах, көзім. Алдыға жүр, алдыға. Ойбай, не жарық мынау? Қарасам өлем ба? Ей? Жетеден барлығы осында. О. Че там, Ханике? Туған күн құтты болсын. 13 жасқа толған құтты болсын. Бар жетелде жиналған соң. Қой. О. Ал, туған күн құтты болсын. Мен осыған саған пран сияқты болып жасайғам. О, рахмет. Бірақ адам шошытпасаңдаршы, бір өзім қалам ба деп ойладым. Негізінде Ана кім деп біз қойған? Барлығымыз келіскенбіз. Ең бірінші мен ойлағанмын сен. Сен ойлап бердің, Сикомен дос болуға болмайды деген бір бәле, бір бәле деп. Айттым ғой ойламай. Мен ондай жігіт емеспін мен. Сол енді туған күн құтты болсын. Міне. Сыйлық ше? Мә. Сыйлық екен. Торт жеп ал. Туған күн құтты болсын қазір. Бар жағы қойшы. Туған күн құтты болсын, Қанеке. Молодец. Тілек айтыңдар енді. Алып қояғы. Мен сен айтайын, жасына жас қоса бер. Бірінші туған күн құтты болсын, орнына отыршы сосын. Алдыма келіп, табыс, жабыс оны. Ай, Қанеке, ай. Иә, айтпақшы, видео қосып қойғам, бала. Рахмет. Бәріне сәлем, достар. Осы Қанекенің туған күні үшін бір 40 подписчикке жетсаңыздар, 30 подписчикке жетіп қалдыңыздар ғой, достар. Иә. Мына бір көзі жоқты айтып отыр оны. Ал, Сико айт ал. Сені туған күніне құттықтадым ғой. Айтпашы, туған күні құтты болсын, Қанеке. 13 жасқа толғанмен. Жақсы, жай сөйлеші сәл-сәл. Мен шошып кеттім ғой. Ана саған қарап тұрған ғой. Сол жағында. Сол. Кешір, жаңа көзі жоқ деді. Ал, сол, тіре айтсын, тіре айт. Ал, Қанеке, жасына жас қоса бер. Осы біз алдымызда көңіл ойнап жүре бер. Ата-ананың үміті ақты. Ал, саған тілерім осы енді. О, рахмет, брат. Оп, молодец. Мынауың тілек болды ма, точно? Сен не қарай көрмеш, брат? Сен де қарап бассың. Мынау, әлем мынау екінші адам. Ал, Қанеке, туған күн құтты болсын. Мен шри тіле айта алмаймын, сол үшін кешір. Туған күн құтты болсын. Болды. Ал, үшінші адам. Ал, Қанеке, братан, мен жасым. Сізде аз, сізде көп, бірақ мен сізді қолдаймын. Ютубта жаңадан осы каналыңызды дамыта беріңіз. Аумин. Рахмет, брат. Аумин, аумин, аумин. Енді адам, қара, екінші адам. Сен емес пе екінші адам? Жоқ, екінші деймін, екінші. Мен соңғы рет айтамын. Екінші адам айтамын. Екінші, балықшы. Балықшы адам. Ал, қарман, осы кейін мен саған қармақ мен балық аулап алып келіп. Окей, акула аулап алып келіп. Құдай қаласа, ол мен жеп қоймас. Я маған айтып жатсың, ана айтсай. А, кешір, Қанеке, просто мойын созылып тұр да, кешір, жасына жас қоса бер, құтты болсын туған күн. Келесі туған күндерді той қылып атап өтейік. Құдай қаласа той емес. Әлем мына жерде. Қарап қалыпты ше. Мына жерде де балықшы. Мен я бірге айтпаймын деп жатырмын. Ал, Қанеке, туған күн құтты болсын. Жасына жас болса бер. Бол. Айдар болсын. Баласа, саған да. Осының барлығы сенің көңілің үшін ғой. Болды, рахмет, братым. Мынадан не мынау? Мен айтайын деп. Ал, Қанеке, братан. Түн жоқ отырамыз бір жерімізді қысып. Ал, Қанеке, туған күн құтты болсын, 13 жасқа толған құтты болсын. 13 жас деген отау иесі жасы деп айтады сол. Құтты болсын, саған бұйырған ғой сол. Енді жасында жас. Қарап отырсайым. Қарап отырсайым. А, иә? Ай, жетеді. Короче, туған күн құтты болсын. 100 жаса. Арақ ішіп келе жатырмын. Аспан әрдайым ашық болсын. Әке шешең үмітін ақта. Ыстаған алтын, тастаған күміс болсын. Және де Абайдың атын ал, Ыбырайдың жасын ал. Болды. Рахмет. Жамбылдың жасын ал. Ал мына томаттардың барлығы сен үшін. Жетеді, барлық ақшаны құрып тастады. На, сыйлықтар әзірше ашпай, кейін ашасың, окей? Бәрі маған, иә, точно? Иә, ала бер. На, жете қарап тұр болса. Вечеринкадан кейін төбелес болмасын, иә? Барлығын саған сюрприз ол сен. Ұрмаса? Айтпашы, бізге, Ханеке, бізге. Маған қарасай. Тордың үстінде тұрма, отырсам не еді. Ханеке, маған қара. Тұрса отыршы. Ханеке, кәтші, 13-ке толдым ғой, бір құлағынан жетеді, бір құлағынан. Қара, кейін тартасың. Ойбай, мынау не деген сыйлық? Әлі алмаймын. Мен сыйлығым үйге апарып қоямын. Ай, молодец, ай, молодец. Ұрма, ей. Сен қалай алып келген көрдің бе? Кәдімгідей творческиймен. Мен дым қорыққан жоқпын ғой. Ойбай, кімсің? Бір бәле, бір бәле деген кім? Сен мама дедің ғой, болды. Ай, ай. Істеп. Қалай қосады, брат? Маған бір не берші, кілт берші, қоса аламын мен. Берші. Мал. Сен творческий. Кілт берсей? Ай, кілт бере салшы. Творческийде болмайды деймін, кілт берші деймін. Кілт. Маған Не берейін, айтсай? Кілт қарапайым, мынандай ключ дей ма, қалай еді аты? Анау ма? Қазір. Анау ма? Мхм. Істе жал. Қанеке, төбеге. Сен де қуасың, түн қылмайсың ба? Қазір түн қыламын. Иә, достар, рахмет сендерге барлықтарына, көп-көп рахмет. Ай, молодец. Вау, достар. Ұстама, мен көремін. Ше, кайф па. Мен туған күнін кейін өсіп атап өтесің. Иә, достар, ура! Аяғым. Ең соңғы удардан қалады. Е, ұрмай, өтіреді. Мен бүгін гараж жатырмын. Иә, рахмет, жігіттер, давайте. Маған рахмет айтпайсың ба? Мен ойластырмай емін. Ей, болды, сөйлей бермеші, мен де ашып жүрмін. Айтпашы, бізге бер, Ханеке, бізге. Сен маған сыйлығың жоқ па? Жоқ, бізге сен. Бізге. Саған сыйлығым мә, және мә. Осы деген тағып ал. Тағып көр. Тілі ұзын ғой мынаның. Әдемі. Опа, ведьма болыпсың ғой. Берсей тез. Давай, достар, осы видеоға білмеймін, достар, мені қолдап, достар, өтінемін. Кішкене. Болды, рахмет. Жаңа жылын киім киіп ал. Аяз атаның киімі, ой, жаңа жыл емес. Не болды? О-хо-хо, қалайсыңдар, балдарым? Арасында, сен төртсің ғой. Кеше күзнеске әңгіме бар ма не? Иә, достар, сау болыңыздар. Осымен бүгін біздің видеомыз тамам, достар. Достар, мен де түсе салайыншы. Достар, осы Ханеке арнасына 100 подписчик жинадым. Иә, достар, рахмет сендерге. Рахмет сендерге, достар, сіздер осы қызықты видео түсіргенсің ба, достар, кішкене нормальный болып қалдық. Иә, достар, күніге видео түсіруге тырысамын, бірақ та достар, сіздер де тырысыңыздар, мен күніге видео түсіруіме сіздердің де нелеріңіз бар, достар. Давайте, достар, осымен видео тамам, достар, рахмет мына Сико братанға. Және ана ұрмашы. Ана жақта жителдерге де рахмет. Сен 13-тесің, мен 11-демін ғой. Қыркүйектің 19-ына мен туған күнімді достар. Иә, достар, бұл күнді тойлаймыз. Бұл күні мен үлкен вечеринка жасаймын қыздармен. Ой. Қыздар, мен қызым бар деп айта алмаймын, қызымды тастап кеткем. Болды, достар, оның проблеманы кейін айтасың. Достар, сау, саламатта болыңыздар. Сіздермен болғанмен Ханеке. Иә, достар, мынау не десеңіздер, мынандай Сау болыңыздар, достар. Мынандай нәрсе. Бітірші сізден. Давайте, достар, сау болыңыздар. Мына жақта біреулер жақтырмай жатыр.